Сәлем достар, баршаларыңызға. Бүгін мен сіздермен күнде өмір бойы жасалыну керек лимфодренажды жаттығуды көрсеткім келеді. Оның пайдасын мен астына сипаттамаға жазатын боламын. Міндетті түрде оқып танысып алыңыздар. Ал қазір сіздермен техникасына көшейік. Бұл жаттығу үшін қыздар бізге міндетті түрде валик қажет болады. Немесе ұйқыдан тұрған кезде басыңыздың астында жастық болу керек. Мойын аймағы вибрацияға ұшырамауы тиіс. Кеттік, жасау техникасына көшеміз. Арқамызға жаттық. Қол аяғымызды көтереміз де белсенді түрде сілкейміз. Сілкейміз. Кеттік. Волейбол ойнап жатқандай. Допты қағып түсіргіміз келетіндей. Осылай. Белсенді. Алғашқы кездері аяқ қолдарыңыз талуы мүмкін. Тоқтап, демалып алыңыз. Демаламыз. Соң қайта жалғастырамыз. Егер де сізге бұл қозғалыстарды жасау қиын болса, онда былай фонарик ретінде жасасаңыз болады, жай ғана. Алға, артқа қол аяқтарыңызды. Былай міне. Қалай ыңғайлы, солай жасай беріңіз. Қол аяғыңыз талған сәтте демалып аласыз. Осындай вибрацияларды күніне 2 рет, таңертең кешке 2 минут бойына жасасаңыз болады. Қыздар, бұл жаттығудың пайдасын міндетті түрде оқып алыңыздар. Және де бүгіннен бастап өміріңізге енгізіңіз.